Енді осы жерде жаңа бірінші мәселе тәрбиесіне қарайтын болсақ, екінші мәселе біз отбасының нәпақасын тауып беруіміз керек. Ер азамат егер дені сау болатын болса, жұмыс істеу қабілеті болатын болса, онда не оған міндет болады отбасының ішіп жемін тауып беру, бала шағасының, әйелінің ішіп жемін тауып беру ер азаматқа міндет болады. Қазақ айтады ғой, еңбек етсең ерінбей, тояды қарның теленбей дейді. Егер де біз шынында өзіміз еңбек етіп, әрекет жасайтын болсақ, онда не Алла бізге береке беріп қояды. Мен кеше ғана бір ролик көрдім. Бір бауырымыз түсірген екен, Алла разы болсын. Бір әйел кісіні, сіздер де мүмкін оны көрген шығарсыздар. Есекпен темір жинайды ма, білмедім. Бір айына 150 мың теңге жинайды екен, екі бала шағасын бағады екен да. Ананы естіген кезде, шыны керек, ана әйел кісінің мен сондай бір еңбек қорлығын көрдім де риза болдым. Тікелей неде барып түсірген екен видеосын. Еңбек етіп жатыр да, екі бала шағамды бағып жатырмын деді. Енді қараңызда бір біз ер азаматтарша сол еңбек ететін болсақ, бала шағамызды бағамаймыз ба? Бағаламыз. Сол үшін бұл жерде ер азаматтар ең бірінші керек нәрсе бұл жалқаулық тастау керек. Еңбекқор болу керек. Бағана айтып кеттік қой, біз ер азамат отбасыға жауапты, бала шағаға жауапты деп айттық қой. Біз бала шағаның біліміне, жаңағыдай өзін ұстау, киіну, сөйлеу бәрін үйретеміз де, еңбекқорлықта кейде әлсіз танытады екенбіз де, біз балаға міндетті түрде еңбекқорлықты үйретуіміз керек. Бұл жас кезден бастап адамда не үйренетін нәрсе де. Егер балаға тек қана қолына қағаз беріп, кітап беріп, немесе басқа да бір өнерге қойып қоятын болсаңыз, ертең ол жұмыс істей, одан басқа жұмыс істей алмай қалуы әбден мүмкін де. Сол үшін кішкентай кезден бастап балдарға не осы кәсіпті, өнерді үйрете білген бұл керек, бұл жөн. Әкешенің міндеті өйткені отбасы бағу үшін де адам еңбекқор болу керек те. Кей кезде білеміз пәле өлмейді ол деп айтамыз. Неге десең, ет тірі оның деп айтамыз да. Еті тірі, отбасы болып кетеді ол. Мен мынадан қорқамын деп кей кезде үлкендердің айтып жататын сөздерін естиміз. Сол үшін бұл жерде не азан баласы отбасының нәпақасын тауып беру міндет болады. Дені сау болатын болса, 12 мүшесі бүтін болатын болса, жұмысқа жарамды ма, оған тауып беру керек болады. Сол үшін ең бірінші бізге керек мәселе, құрметті ағайын, бұл жерде жалқаулықты жеңе білу керек, еңбекқор болу керек, және де нәпақамызды адалдан іздеуіміз керек. Және де Алла субхана ва тағаладан кең ризық сұрауымыз керек. Өйткені барлығын бізге берді Алла субхана ва тағала. Еңбек етейік, құдайдан сұрайық, Алла субхана ва тағала берекесін беріп қояды.